Что-то со мной все. Не болған маған? Е, тоқта. Мына қылышым не? Уф. Басым теріс қалап қойыпты. О, уф, ойбау. Құладық қой. А, а, а. Ёпта, мынау кім? Ойбай, мынау ма? А, сен ба? Ё-моё, анау артыңда анау жүр. Ау, ау, дәу, анау дәу жүр, қабақ. Ей, анау қабақ жүр. А, мынау. Ёп. Ёптігдік. Қалай дәу? Ау, маған тиісуге болмайды. Ау. Жоқ, жоқ, маған болмайды. Ау, жібер. Сен өлесің қазір. А, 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 айбай, ойбай, ойбай, ай. Ай, екі бөлім кетті ма, не болды? А, а, менің ана бөлігім мында жатыр екен. Оу, қалай? Оу. Оу. Е, сен мен тастап кеттің. Не дейсің? Иә, иә. Ары қарай айта бер. Саған енді мен дос емеспін. Ал сен өлесің. Сені жеңеміз біз. Анауыңмен құры. Е, сен деген серьезно айтып тұрсың ба? А? Мен Дэдпулский айттым ғой. Нә-нә-нә. Мә. Ал. Жым келді. Чик, чик. Чик, чик. Не мынауың тағы да? Әу, досым, алып кетші мына жақтан. Е, қыз. Қазір. Осы адам маған бірден ұнамаған еді. А? Видеоны лайк басып, подписаться деген қызыл кнопканы басып деп айтпай тұрайық әлі. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Мега Арсен KZ. Бүгін біз Дэдпулды тағы да түсірдік. Өйстіп түсіре берсін десеңіздер, лайктарыңызды басып тастаңыздар. Ей-хей! Подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Одан кейін білесіздер ғой, қоңырауша. Ал, чао, кака.